Қадірменді жерлестер, қадірменді жаңа қоныс иелері, біріншіден баршаңызды бүгінгі қуаныш күнімен құттықтаймын. Биылғы жылдың өзінде 3000-нан аса осындай пәтерлер беріледі. Барлық жаңа қоныс алғандарға қоныстарыңыз құтты болсын дейміз. Рахмет барлықтарыңызға. Жаңа пәтер иелері. Мекенова Гүлжанар Бековна. Мемлекеттік саясаттың басым бағыт екенін көрсетіп, қазіргі таңда елімізде, оның ішінде Шығыс Қазақстанда осындай жүйелі жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бүгінгі күні біздің облысымыздың өзінде 114 көп қабатты үйлер салынып жатыр. Ол дегеніміз биылдың өзінде 3000-нан аса осындай пәтерлер беріледі. Оның ішінде көп балалы аналарға, жетім балаларға деп айтамыз, басқа да жаңағы мемлекеттік қолдауды қажет ететін санаттағы кісілерге бөлек мынау кредиттік үйлер бар, тағы басқа 3000-нан астам биыл жерлестеріміз осындай пәтерлер болады. Және жыл сайын ол пәтерлердің саны көбейе береді. Оған қажетті барлық жағдайлар жасалған. Бірінші кезекте біз қала, аудан орталықтарындағы инфрақұрылымды, жолдарды, жеткізілетін су, свет, жарық, жылу мәселелерін бәрін жүйелі түрде реттеп шешіп келе жатырмыз. Мемлекеттік бағдарламалар арқылы осындай үйлер салынып беріліп жатыр. Міне біз президенттік тапсырмасын орындау аясында осындай жүйелі жұмыстарды алдағы уақытта да жандандыра береміз. Жаңа қонысыңыз құтты болсын, осы ішінде тек балалардың күлкісі, жақсылықтары, қуаныштары бола берсін. Рахмет. Рахмет, сіздерге де рахмет айтқым келіп тұр. Сіздерге бүгінгі осы қуанышты сәтімізде осы баспана кілті, бізге болашағымыздың кілті, ерекше жандарға қолдау көрсетіп, көңіл бөліп, осылай игі істер өткізіп, баспана кілтін беріп жатқандарыңызға үлкен рахмет.